Dana halkımız ahının sözü akıldın közü dese Abay atamız, ölüm sözdün patçası, söz sarası dep, sulu jurdu söz önörünün töresine teñegen. Esti jok eski zamandardan bastap bugünge deyin Kazak dalasında kançalağan şairler men jıraular öttü. Aramızda jürgen ahındar kazır de jeterlik. Jır Jauhar dep atalatın bul jaña bağdarlamamızda biz sol zamandastarımızdın äsiresе jas buun ökülderinin şıgarmalarını nasihattap, olardın okurmanga jetuüne septigimizdi tigizbek niyettemiz. Sonumen bağdarlamamızdın алғашқы кейіпкері Бағашар ақын. Бағашар Тұрсынбайұлы 1990 жылдың 27 сәуірінде Алматы облысы Іле ауданына қарасты Өтеген Батыр кентінде дүниеге келген. Алматы қаласындағы Шалтай Смағұлов атындағы дарынды балаларға арналған мектеп-интернатында оқыған. Осыдан кейін Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің әлем тілдері факультетін қазақ тілі мен әдебиеті мамандығы бойынша бітіріп шыққан. Қазіргі уақытта Республикалық Қазақ әдебиеті газетінің тілшісі. Бағашар бала кезінен өлеңге әуестеніп өскен. Бертін келе қолына қалам алып, өзі де өзегінде қайнаған бұла жырды қағаз бетіне қондыра бастады. Алғашқы қадамынан ақ аяқ алысының тәуір екенін аңғартқан жастарын ендігі жерде үздіксіз еңбек етіп шабытын шыңдау үстінде. Осы орайда әрбір қаламгердің еліктеу, қалыптасу кезеңінен өтетінін ескеріп, кімдердің шығармашылығын бағалайтынын сұрадық. Қазақ поэзиясының енді сұрапыл ақындар өте көп. Әркім, әр ақыннан бір-бір әуес айтады ғой. Пәлі Абай деген дария ғой, мен одан қасық тапқан алдым деген сияқты, әр ақын өзінше бір дария, әрқайсымыз қасық тапқан аламыз. Десе де сол әр түрлі кітаптан қасықтап жиған жауһар жырлардың ішінде жаныңа жақын, жүрекке жылы тиіп, қашанда санаңның сандығында сақтаулы жүретіндері болады. Бағашар ақын әдебиеттегі ағаларын бөле жарып жатпағанымен, өзіне ұнайтын бір өлең оқып беруін өтінгенімізде, ойына әуелі Мұқағали Мақатаевтың «Пай-пай өмір» өлеңі оралды. «Пай-пай өмір, өтесің-ау бір күні, тиясың-ау қуанышты күлкіңді». Өмір деген бір жарық еткен найзағай, өмір деген көк аспанның күркірі, пай-пай өмір, өтесің-ау бір күні. Болмағандай, жүрмегендей сенде біз, кетеміз ғой, әй кетеміз, пендеміз. Ұрпақтарға береміз де кезекті біз кетеміз, кету үшін келгенбіз. Өмір деген бұйым емес қолдағы. Өмір деген ұлы бекет жолдағы, қаның кеуіп қаталаған кезіңде сусыныңды қандырсаң бір болғаны, мына күнде, мына бақта даланау, бәрі бізден қаладау. Өмір деген тағатсыз бір қозғалыс, өмір деген өлемін деп қарамау. Осылайша көкірегіне өзінен бұрын ақындардың жырын тоқып жүрген Бағашар бауырымыздың өз қаламынан да талай-талай ойлы жыр отты шумақтар туған. Жүзіктің өзінен де көзі қымбат, ақынның сыйлығынан сөзі қымбат демекші, енді сол өлеңдерге кезек берейік. Мұқтаж емес менің жазар жырыма. О, қиямет иесі, бізгешеміз маңдайдағы тағдырды, бүгінгі хәл ертеңгіде күй осы. Жаңыламын жүрісінен өмірдің, қате басқан пернесіндей бір күйдің, әр қатемді таразылап арымды пайғамбардың жүрген жолын сүйдірдің. Сенің шексіз рахмыңнан дәметіп, мадағайттым салауатты санадым. Маған сеніп тастай көрме жанымды, сен білесің қандай менің амалым, сен білесің, білушісің бәрінде, мен әлсізбін түкке тұрмас пенденмін, өз жанымның зұлымдығына тапқылма, зұлымдықты тағдырымнан көргенмін, таңға дейін көреріміз бар екен, сол таңда да билік біткен саған тән, құлшылыққа сенен өзге лайық кім, құбылаға қарай ғылау маған тән. Соңғы демім қалғанша, қадари хал жеткенше, сенің адал құлдарыңнан ете көр, қателердің залалынан құтқаршы, өзге дағы бауырларды кеше көр. Мойындадым,
күнәләрім көп менің, сен сонда да ризығыңды тартпадың, сенен басқа ғафу етер ешкім жоқ, сенен басқа шексіздікті таппадым, сахыр отынан, азабынан қабырдың, күнәсінен перғауын мен қабылдың, өзім қанша хақ жолынан жаңылдым, өзім қанша тіл мен жақтан қағындым, бойысынған қалыбымда ала көр, зігілердің қатарында сағындым. Фәни менен бақидың, әрісіне берекеңді төккейсің, алдартымнан оң мен солдан келетін кесапаттан қаққайсың. Білем сезем, жамандыққа от барын, адам мен тас тұтататын шоқтарын, өзім өзім және басқа пендеңе бір кесірім тиеме деп қорқамын. Тәңірім де өзіңе, өзің берген дініңе, игілігің мен сәлемің пайғамбарым Мұхаммедіме, шаңның тозаңындай күмәнім жоқ. Тура жолға салмайды, адастыра алмайды, сенен өзге ақиқат күмәнім жоқ. Әдетте ақындардың аузынан әдемі өлең естісек жұп болсын сұрайтын жұрттың баласымыз. Сол дәстүрмен осы алғашқы бағдарламадан бастап барлық ақындарға екі өлеңнен оқытқанды жөн санадық. Ақын өзінің туған топырағының елшісі. Әлем ақынға қарап, оның туған халқы туралы ой түйеді. Ақын өз халқына адамзат мәдениетінің, бүкіл дүние жүзі мәдениетінің нұрын шашады демекші. Осындай өнерпаздарымыз арқылы өзге жұрт бізді Алланы ұлықтаған, иманын ұмытпаған ұлт ретінде танып жатса, нұр үстіне нұр болмай ма? Ендеше Бағашардың тағы бір жазған жырына құлақ түрейік. Аса қамқор, ерекше мейірімді Алланың атымен бастадым. Менің бағам һәм құным, кеудемдегі дүрсіл деген жұдырық. Оның күйі қандай болса мен солмын, жаратқан-ау пақырыңның күйініқ. Жүрегімнің ұмтылысы барғыстай, бас махаббат, үмітірей қанаты, дүниенің игілігі біз үшін, бізге тағы тозағы мен жанаты. Жүрегімнің бар халін, айналаңнан шын жасыру мүмкін бе, әрекетің әшкерелеп қояды. О, құдірет, алғайтесің бүргінде, жүрегісі бәріде, сенім ниет, тәубе және мадағың, пана сырау, ризалығың, амалың, ғұмырымның кілті тұрған сол етке о жаратқан, жолды қайдан табамын, адастыра көрмеші, буыныңның жаны кеткен құлыңды, мен айтайын сырымды, айтпасам да білесің ғой бірақта, ғаріп пенден қанша жерден сүрінді. Халиліңнің милатынан өнгенмін, бір пайғамбар төрт шадияр жолымда, рахмыңнан бар әулетім мұсылман, салиқалы ұрпақ қалса соңымда. Пайдасы жоқ ілімнен, адал емес ризығыңнан қаптаған, амалдардан құзыретіңе жетпеген, жалғыз өзің сақтағай. Өткен бұрын бар мұсылман баласын, мағфират қыл бар қатесін кеше көр, жетімдерге әкеменен шеше бер, қиналғанға шапағатың көмегің, о жасаған жақсылығың сен шебер. Танымадым сенен басқа тәңірді, сенен асқан күш қуатты білмедім, өлмес екен амалдарым арманым, зая болып күндерім мен түндерім. Зор сәлемің игілігің елшіңе, отбасыңа, салихтарға ең соңғы мүмкіндігім өзің берген шегі жоқ, пендең мін ғой шалыспасам мен сорлы. Тілегім көп түзу болса ниетім, таза болса жүрегім. Тілегім көп бұзылмасын сенімім, сөгілмегей іргеміз. Тілегім көп бір келеді ақырет, сонда бізге рахмет. Тілегім көп о Жаппар, датым жоқ. Жер бетіндегі 7 миллиард адамның бір-біріне құсамайтын сан алуан тіршілігі секілді, әр өлеңнің де өзіндік тағдыры мен тарихы бар. Өлең деген тумайды жайшылықта, өлең деген тулайды қайшылықта деп Мұқағали айтпақшы. Бұл жырлардың да жазылуы тегін емес. Осы орайда қазір ғана оқылған қос өлеңнің қағаз бетіне түсуіне не түрткі болғанын автордың өз аузынан естуді жөн санадық. Мұқағали дін ғылымының атасы дейді ғой. Бізде әдебиетте дінмен қабысып жату керек. Әдебиетті діннен былай бөліп қарауға болмайды да, өйткені өмірдің өзі дін, өмірдің өзі ислам ғой. Мысалы осы өлеңдерді жазу барысында, осы өлеңдерді алдағы Рамазан айында жазылды осы өлеңдер. Бұл да енді Аллаһ тағаланың бір бізге берген бір нығметі ғой, өлең жазу деген.
Және де ол біз үшін сол үшін міндетті түрде сұраламыз. Оны қазір кезде қалай пайдаланып жүр ол енді бір Құдай өзі біледі, бірақ осы бір жолды осы бір сөзді сөз өнерін Құдайдың жолында әйтеуір Құдайдың жолында істесек мүмкін соның бір пайдасы болар деген ниетпен жазылған өлеңдер. Мысалы бір ғана Мұхаммеджан ағамыздың дін ислам діңгегін тыңдау арқылы сол қаншама адамдар келіп жатыр. Серік Қалиев ағамыздың өлеңдері мен мысалы көп жастар соны көп тыңдайды. Мысалы сол арқылы дінді сол арқылы бет бұрып жатыр да, содан кейін бар мысалы дін түсініп жатыр. Егер де сол кісілер сияқты әйтеуір дінге бір қызмет етудің бір кішкентай ғана бір тамшысы болса деген ниетпен жазылған өлеңдер. Өздеріңіз куә болғандай, жас ақын оқырманын ізгілікке үндеу үшін көкейіне түйген көмейінен өлең етіп ақтаруды қош көріпті. Және ақын жырларының мазмұны түптеп келгенде асыл дінімізде айтылған қағидалармен астасып жатыр. Бағашардың екінші кезекте оқыған жүрек туралы өлеңінің де жазылу себебі осы пікіріміздің айқын дәлелі. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның хадисі бар. Сендердің денелеріңде бір жұдырықтай ғана ет бар. Жаңа соған бүгін сендердің жақсы болуларыңда, жаман болуларыңда сол етке байланысты деген мазмұндағы хадис бар ғой. Соған байланысты және басқа да үлкен ғұламалардың айтқандары бар. Жүрекке байланысты сөздер көп өте. Соған байланысты солардың сөздерін оқығаннан кейін жазылған өлең да жүрек туралы өлең. Әркімнің жазу несі әртүрлі ғой. Мысалы біреулер бір ғибратты оқиға арқылы жазады діни өлеңдерді. Біреулер өмірден түйгендеріне байланысты. Ал мен мысалы мұсылман адамдарының дұғалары бар. Таңда жазылатын дұға, кеште жазылатын үлкен дұғалар. Сол дұғалардың мазмұнын пайдаланып жазғым келеді өлеңдерді. Әдебиетте сын түзелмей, мін түзелмейді деген қанатты қағида бар. Соны ескеріп, Жыр Жауһар бағдарламасының әр санындағы ақындардың өлеңін алдыңғы толқын ағалардың назарына ұсынып, олардың көзқарасымен санасып отыруға бекіндік. Ендігі кезекте басқа бір жыр майталманының Бағашар шығармашылығына берген бағасын тыңдайық. Бағашар Тұрсынбайұлы деген бауырымыз өзі қазір қазақ әдебиетінде сын бөлімінде істеп жүр. Жастайынан анау кәдімгі орта мектепте оқып жүргенінен білуші едім бұл бауырды. Ол кезде бірыңғай өлеңде жүрген, артынан осы қоғамға шыққаннан кейін сын деген жанрға қарай өзі соны жақсы көреді екен және соған қарай ұмтылып біраз сындар жазып осы қазақ әдебиетінің қазіргі күйжайы деп кәдімгідей толғанып жүрген жаста болса жаңағы пікір айтып жүрген бауырымыздың біреу. Кеуделеріңде бір ет бар, сол ет қандай болса сендер сондайсың деген бір қағида бар ғой дінімізде. Міне осы осы ақиқатты жаңағы жан ділімен түсініп, яғни менің жұдырықтай болған денемде бір ет бар, сол ет қандай болса мен сондаймын деп, немесе Құранда жазылған хақиқатты өзіндегі тұрған Құранда Алланың кәләмімен тұрған хақиқатты, жүректі бейнелейтін хақиқат сөзді өзі сол жүректің иесі ретінде өзіндегі жүректің ішіндегі жаңағы халыменен айтқысы келген ғой. Өте жақсы сөз шынын айтқанда, өйткені жүрек қандай болса мен сондаймын дейді. Қысқасы бұл азамат біраз кәдімгідей қорытындыға келіп, кәдімгідей жаңағы тереңдікке ұмтылып, жүректің түбіне ұмтылып Абай атасынша мысалы соған қарай кішкене ой жүгіртеді. Жақсы, әлхамдулилла. Пайдасы жоқ ілімнің адал емес ризығыңнан қаптаған амалдардан құзырыңа жетпеген жалғыз өзің сақтағай дейді. Алла жел айтады. Пайдасыз ғылым. Біз қазір бұл нәрсені түсіндіріп өтсек те болады. Мысалы пайдалы ғылым, пайдасыз ғылым.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin sözünde de var yani bir dua var hocam. Allah'ın payda vermeyitin kılımdan, korkmayitin jürekten, toymayitin nefsiden, kabul bolmayitin duadan sakta degen. Kıskası osu meseleni bu bagaşar osunu sezingen halde öz jürekinin dağı suretinde aytat. Tanımadım senin başka tanırdı, senin askan kuş kuvattı bilmedim deydi Allah sen. Bu da jaksı söz. Üytkeni Allah'ını mine osulay tanıganda gana biz jañagı başka kulduklardan özümüzdü arıltıp bir gana Allah'a kul bolamız. Osu hakikati tanımagan kezde biz köp nersege kulmuz. Nefsimizge de kulmuz, atakka da kulmuz, baylıkka da kulmuz, paydasız kılımga da kulmuz. Osunu tanıgandan keyin Allah'ını yani Allah'ını hak Allah'ını tanıgandan keyin başka kulduktun barlığı sizge koşaytıskanday bop sizden ketet kıskas. Siz tek Allah'a kulduk benen özünüz kalas. Ölüngdördü işkene sındırıu basım edin. Joldardı sındırıu basım edin. Osu joldı sındırıudun kazeti jok bekende oylayım. Özümde de bolgan ol ömürümde. Joldı sındırıu, kasakana sındırıu. Sosun kasakana sındırıp ölüngdü kasakana ağırlatıp deken sekildi. Okurmandık işkene agi tüzü ağıp böyle etkanda ikinci yolga, üçüncü yolga tüsüp kiskene olay, ana sözlerde ana sözge akıp, jalgap, oksın degen maksatlar. Kıskası, oylanı uşunca saladı bu köbünde. Sözdüğün de maksatları var herine. Sözdüğün özünün orınları var. Sözdüğün orını var. Deytirgan men, poeziyada olsa sözdüğün orının orını bolganına karamastan biz jañagı ulttık poeziya standartını saktap jazsak ana okurmanga kalayda jeñil tez jetet. Bul bawurdun kuwanatynym jañagı ölöngü başka özü başka emes. Kıskası jan eleminde kanday çındıkta sezinse sol çındıktan bir awız sözdü artık kem aytpawga tırsat. Bul bir bundagı tağı bir jetken jetistik dep aytuwga bolat. Mine o tura osu jetistik kaydan kelip dep aytuwga bolat. Onusu bul bawurdun jana özü de jañagı elge sın aytıp jür goyen misal. Sınçılıkpen çuğuldanıp jürgenden keyin koldan kelisinçe Abay atasının jañagı bötön sözben sözdün arasın bılgağısı kemeytindigin körgü bolat. Әрине, бұл Құлкерім ағамыздың өз өлшеміне салып айтқан пікірі, ал Бағашардың ойығандай. Ағасының ескертуінен қорытынды шығарама, әлде келіспейме? Енді осы сауалдың жауабын тыңдаңыздар. Құлкерім ағамының айтқан пікірі де орынды шығар, өйткені жаңағы өлеңді сындырып жазу дегенде анда төрт тармақ болатын өлеңді біз алты тармақ жазатын жазсақ бірақ ол пікірмен де келісуге болады, адам жаңағы оқырмандарға жеңіл болсын деп. Бірақ солай жазылып солай бөлудегі де мақсат бар да. Өйткені екі тармақта, мысалы бірінші тармақ жазылғаннан кейін екінші тармақ деген үйтіп бөлмеу үшін екеуінің арасында үлкен сөз айтылу керек, ойлар бар. Ол ойлар негізі айтпай кетесің де, жаңағы бірінші бір тармақ айтып сосын үштікте қойып сосын келесі қалған мысалы бірінші тармақта жеті бүгін болса, соның төрт тармағын бірінші бүгінге жазып, қалған үш тармағын екінші тармаққа жазатын болсаң, екеуінің арасында көп ойлар бар да, айтылатын негізі, талдаланатын. Сол үшін үштікте қойып, келесі тармаққа түсіресің. Бұл үлкен сондай бір себептермен түсіреді, бірақ Кермағаның айтқан пікірлері дұрыс, енді ол кісілер бізге қарағанда әдебиетті жақсы түсінетін, бізге қарағанда көргені мол ағалар, және де Кермағаның өзі де поэзияда үлкен бір орны бар аға, сондықтан да келесі жазатын өлеңдерді олай бөлмей жазып барынша жеңіл оқылуға, оңай түсінуге болатындай етіп жазуға тырысамыз. Сынға сынып кетпей, дұрыс пікірді қабылдай білуде үлкен ерлік. Бағашардың бойынан сондай қасиетті аңғардық. Тарихта тұлға болған айтулы ақындарымыз секілді бұл бауырымыздың да асыл дініміздің абыройын өлеңмен асқақтата беруге бекінгені байқалады. Алдағы арман мақсаттарымен бөліскенде Бағашардың бізге айтқан сыры осы болды. Әлі де осы тақырыпқа жөндеп бел шешіп бір жола осы тақырыпқа ауысып кеткім келеді, бірақ енді әлі қолдан келмей жатыр, шама келмей.
Жаста болса жалғанның жалтылына өстінбей, шариғатты жырлаған шайырларымыздың шабыты шаутартпасын. Алла жүрегіне шуақ, деніне қуат берсін. Өнерден сөзді таңдап, өлеңмен өрнек салған Бағашар бауырымызды әрқашан биіктерден көрейік. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.